Сондай ақ Қасым Жомарт Тоқаев президент кеңесшісі халықаралық экологиялық ынтымақтастық жөніндегі арнаулы өкіліне экология су ресурстарын сақтау бағытындағы бастамаларын сапалы орындауды тапсырды. Зүлфия Сүлейменова Баку қаласында өткен Біріккен Ұлттар Ұйымы климаттың өзгеру жөніндегі негіздемелік конвенциясына қосылушы тараптардың 29-шы конференциясы нәтижелерін баяндады. Сондай ақ 3-ші желтоқсанда Эр-Риядта өтетін One Water Summit халықаралық іс-шарасына әзірлік барсын сықтады. Аталған саммит Қазақстан мен Францияның төрағалығымен Дүниежүзілік банк және Сауд Арабиясының қолдауымен ұйымдастырылады.